су ресурстары және ирригация министрлігі былтыр су кодексінің жаңа жобасының қалыптастырып парламент мәжілісіне енгізген. Қазір ол мәжілістің жіті қарауынан өтіп жатыр. Құрылтың қақ ортасында тұрған Қазақстан үшін судың тиімді пайдалану қашанда өзекті мәселе еді. Алдағы уақытта да тіршілік нәрін үнемдеп қолдану күн тәртібінен түспейтін түйткіл болары даусыз. Осы ретте суды басқару саласына жаңа су кодексі септігін қалай тигізбек? Бүгінгі сұхбатымызды осы тақырыпқа арнаймыз. Армыстар, бүгінгі студиямыздың қонағы Серікжан Бекетаев, су ресурстары және ирригация министрлігі, су саясаты департаментінің басшысы. Студиямызға қош келіпсіздер. Ал енді Серікжан мырза, бірінші сауалым. Жаңа кодексте қандай жаңашылықтар енгізілген, негізгі бағыттарына тоқтала кетсеңіз. Енді жалпы айтатын болсақ, су кодексі бізде бүгінгі таңда 2003 жылы қабылданып, күшінде негізі. А қазіргі жаңа су кодексіміз айырмашылығы неде деп айырмашылығын айта кететін болсақ, қазіргі жаңа су кодексіміздің негізгі мақсаты ол бұрынғы кодексті егер шаруашылық қажеттіліктерге бағытталған болса, қазіргі су кодексіміз шаруашылық бағыт ескере отырып, экологиялық бағыт ескере отырып, және де адам жаңағы біздің тұрмыс тіршілігімізге қажеттілігін, ауыз су қажеттілігін ескере отырып дайындалған құжат болып саналады. Демек, құжаттың ауқымы кеңейді. Құжаттың ауқымы кеңейді. Біраз нормалары, механизмдері, декларативті нормалары алып тасталынды. Біраз нормативтік правиласы, структурасы жүйелендірілді деп айтсақ болады. Тамаша. Негізгі су кодексін қалыптастыруда қай тараптардың ұсыныс пікірі ескерілген еді? Жалпы су кодексі бұл үлкен ауқымды құжат болғандықтан, және де біздің су ресурстар бүкіл адамның өмірінде, экономикада, жалпы әр мемлекеттің қалыптасуында негізгі рөл атқаратындықтан, әрине бұл құжат барлық деңгейде келісімделіп, мысалға айтатын болсақ, халықтың алдында және бізде ашық портал деген арнайы порталымыз бар, сол порталға салынып, бірнеше эксперттермен ақылдасып, тиісті мемлекеттік органдармен келісе отырып дайындалған құжат. Мен бізде қандай да бір жаңа құжат қабылдан жаса, ұсынылып жатса, міндетті түрде ашық порталға салынады ғой. Мен үнемі қызықтыратын мәселе сол портал арқылы түсетін ұсыныстар қаншалықты жиі ескеріліп жатады? Бір мысал келтіре кете аласыз ба осы жерде? Әрине, ескеріліп жатады, өйткені ол сұрақ түскен жағдайда, егер біз оған немесе келісу, негізсіз де болатын сұрақтар да болады. Негізі сұрақтар болса, әрине біз оны ескереміз. Енді мына жаңа су кодексінде қандай ұсыныстар енгізілген еді сол портал арқылы? Сарапшылар әрине мұндай мәселеден шет қалмайды ғой, бір ұсыныс енгізген болар. Жалпы айтатын болсақ, мысалға гидротехникалық құрылыстардың мәселесі бойынша ұсыныстар болды. Сол ұсыныстарды мысалға су кодексінің жаңа редакциясында ескеріп отырмыз. Осы ретте орай кеп тұр екен, гидротехникалық құрылыстардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуде қандай тетіктер қарастырылды? Гидротехникалық құрылыстардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету бойынша, мысалға бізде осы жаңа су кодексінде біраз баптар қаралған. Яғни, бақандай 5-6 бап осы гидротехникалық құрылыстардың қауіпсіздігіне арналып отыр. Ол жерде арнайы механизмдері атап айтатын болсақ, және жалпы сол гидротехникалық құрылыстардың жекеменшік иелері дейміз ғой, сол жекеменшік иелерінің нақты қандай жауапкершіліктері қарастырылған, оны қамтамасыз ету бойынша әр регламенттелген не істеу керек, бастан аяғына дейін жаңағы су тасқынын қалай өткізу керек, жалпы су пайдалану кезінде ол құрылыс жайлардың тексеру периодичности сол мәселесі бойынша қарастырылған, және негізгі біздің қолданыстағы су кодексінде де бар, бірақ бұл жерде біз бұрынғы су кодексінде жалпылама айтылғанмен ол жерде арнайы жаңа су кодексінде арнайы әр бағытта қарастырылған, мысалы көп факторлы тексеру дейді, мысалы ол көп факторлы тексеру жалпы су шаруашылығы, гидроқұрылыстың негізгі жағдайын анықтауға қандай құрылыс жұмыстары қажеттігі туралы
шешімдер көрсетіледі. Одан бөлек, жаңағы, егер ол подпорный гидротехник сооружение дейді, подпорный гидротехник сооружение, яғни ол, мысалға, оны да декларациялау қажетті. Декларациялау арқылы біз, мысалға, оның бүгінгі жағдайы, қандай экономикалық, апаттық жағдайын, бұрынғы жобалық жағдайымен бүгінгі таңда нақты жағдайын салыстыра отырып, ол жерде де тиісті ұсынымдар болады. Мысалы, белгілі бір гидротехникалық құрылғы деп бұрын бір 20-30 жыл бұрын салынған болса, оның жобасы әрине басқа ауқымда болған еді. Енді қазір заман өзгерді, халық көбейді деген сияқты маңайындағы әрине онысын бәрін ескеріп жаңарту керек. Мысалға ол жобалау кезіндегі 60-70 жылдар салынған, әсіресе бізде көп 80% десек те болады, совет үкіметі кезінде салынған, солардың мысалға жобалау кезіндегі көрсетілген санаты, мысалы бірін санатқа жатса, осы жаңағы көп факторлы тексеру арқылы, декларациясын жасау арқылы біз оны мысалға санатын қарастырамыз. Мүмкін ол белгілі бір уақыттан екінші санатқа түсіруіміз керек, болмаса керісінше екінші санаттан бірінші санатқа көтеруіміз де керек. Сәйкесінше оның бүкіл правила эксплуатациясы дейді ғой, правила эксплуатациясы қаралып қайтадан жасақталатын болады. Осы жерде сұрай кетейінші, жалпы гидротехникалық құрылыстардың қазіргі жағдайы қандай, қаншасы ескірді, қаншасын жаңғырту қажет? Енді жалпы айтатын болсақ, қаншалықты ескіргенің, мониторинг жүргізгенің біз көп факторлы тексеруден бастауымыз керек. Биылғы таңда бізде мысалға республика бойынша 1502 осы подпорный гидротехникалық құрылыстардың саны анықталып отыр. Соларды біз өзіміздің жоспары бойынша бүкіл ол жерде жаңағы біздің республикалық меншіктегі де құрылыстар бар, коммуналдық меншікте және біздің жергілікті әкімшілік қарап отыратын және де жеке меншіктегі сол арнайы тізім жасалып, олардың қай уақытта арнайы жоспары қай уақытта бастап қанша осы гидротехникалық құрылыстарымыз тексерілу қажеттігі туралы арнайы жоспар, дорожная карта дейді, соны жасақтап жатырмыз біздің министрлікпен, және бүкіл ақпаратты жинап сол бойынша жұмыстар жүргізетін боламыз. Әлі содан кейінгі мәселе жаңағы біздің олардың қаншалықты жұмыс, мен жалпы айтқан кезде біздің министрлік, біздің бассейндік инспекциялар, төтенше жағдай министрлігінің мамандары бар, жергілікті атқарушы, жыл сайын біз су тасқынынан кейін жалпы визуалды түрде тексеріп қарап отырамыз. Бірақ жаңағы біздің көп факторлы тексеру деген сол уже инструментально технический ауқымда тексеріс болады да, оның мән жағдайын сол кезде біз анықтай аламыз. Демек оның құқықтық нормалары бәрі де жаңа су кодексіне бәрі енгізіліп, құқықтық нормалары ауқымды жазылып, жаңа тиісті міндеттемелер, тиісті қандай жұмыстар жүргізілгені қарастырылған. Тамаша. Енді мынау ауыл шаруашылығындағы суды үнемдеу мәселесіне тоқталайықшы. Бұл ретте кодексте қандай өзгерту, жаңалық енгізіліп жатыр? Расымен де ауыл шаруашылық біздің жалпы енді су пайдалану көлемін айтатын болсақ, және Қазақстан республика бойынша бізде мысалға 25 миллиард текше метр су қолданатын болса, оның 60%-ына жуығы осы біздің ауыл шаруашылық қажеттіліктерді мәселесіне бөлініп отыр. Енді оның негізгі мақсаты енді бізде ол жақтарда бізде көп су үнемдеу технологияларын қолдану мәселесі бар. Яғни біздің ирригациялық жүйелердің коэффициент полезного действия, және су жоғалту және қасиеттері бар. Соларды біз су кодексінен бөлек, да, су кодексінде біз арнайы механизмдерді қарастырып отырмыз. Ол жаңағы біздің мемлекеттік қолдау мәселелері, және біздің мемлекеттік қаражат бөлініп, республикалық деңгейіндегі, коммуналдық деңгейіндегі ол құрылыстарды біз жаңартуымыз керек. Және су жоғалтуларды азайту мәселесінде. Және де, су айдалаға кетпес үшін деп мақсат түрде пайдалану үшін. Су мақсат түрде тиімді пайдалану үшін осындай мемлекеттік қаражаттандыру мәселесі қарастырылған. Одан бөлек жаңа субсидия мәселесі де бар. Мысалға айтатын болсақ, бізде осыған дейін
арнайы субсидиялауға бағдарлама біздің ауыл шаруашылық министрлігі жүзеге асырып отқан 50% болған мысалға. 50%-ді біз биылдан бастап, осы шатыспасым, осы мамыр айынан бастап күшіне енді 50%-ді біз 80%-ға дейін жан мемлекеттік субсидиядан өсіріп отырмыз. Яғни біз ауыл шаруашылығы министрлігі арқылы бірігіп жаңа үкімет тапсырмасы бойынша осындай жұмыстар жасалды. Яғни бұл дегеніміз мысалға келтіретін болсақ, бүгінгі таңда бізде 1 миллионнан астам суармалы жер көлемі болса, соның қазіргі таңда 312 мың гектары және су үнемдеу технологиясын қолданып жұмыс істеп отырса, осы субсидияны біздің арнайы институтымызда, су шаруашылық институтымыз, және біздің министрлікке тиесілі, олардың мысалы есептеуі бойынша, егер біз осы 50%-дан 80%-ға өсіріп, су пайдалану көлемін мысалға белгілі бір 6-7 жылдың ішінде 50%-ға жеткізсек, біз мысалға 2,2 миллиард текше метр суды үнемдеуімізге болады. Яғни қазір мысалға 60% десек, мысалға ол бізде 11 миллиард текше метр. Яғни 11 миллиард текше метрді біз 9 миллиардқа түсіруімізге әбден мүмкіндік бар деген сол жаңа. Осы жұмыстар, енді кешенді жұмыстар қарастырылған, бұл жұмыстар бойынша осындай жұмыстар бойынша министрліктермен және біздің министрліктермен жүргізіліп жатыр. Енді мынау су кодексіне қаншалықты қатысы бар жоғын білмеймін, жалпы мынау көктемгі тасқын кезінде талай сауалдар туындады, талай сарапшылар мынау далаға кетіп жатқан артық суды жинап алып, соны не себеп, неліктен пайдаланбасқа деген сондай ұсыныстар, білмеймін қаншалықты популистік екенін білмеймін. Негізі ол іске асатын дүние ма, сұрай кетейінші осы ретте? Жалпы айтатын болсақ, шынымен де ондай мәселелер бізде де министрлікке талай ұсыныстар түсіп жатыр, неге осындай істемеске деп. Бұл бағыт бойынша да бізде министрлікте әрине жұмыстар жүргізілуде, бірақ оны суды жинау, оны арнайы жерге жаңа су қойма салу деген ол өте былай айтқан кезде зерттеуді қажет ететін, жалпы экологияға да зиян келтірмейтіндей жан жақты зерттеліп қабылданатын шешім болу керек. Мысалға айтатын болсақ, бізде кешенді жоспарымызда 2030 жылға дейін 20 су қоймасын салу мақсаты бар. Демек, алдағы жылда 20 су қоймасын салу жоспарда бар. Әрине, олардың көп жаңағы пайдасы да бар. Өйткені біз ол жерде сол 20 су қоймасын салу арқылы 2,4 текше метр су жинау жаңағы біздің талай оды деп айтатын көктемдік су. Егер айтатын болсақ, мына бізде осы жылғы негізгі су тасқыны орын алған аймақтар, және солтүстік аймақтар, олардың мысалы өзендері 90%-ға негізгі су көлемі сол біздің су тасқыны кезінде қалыптасады. Яғни сол су қалыптасқан суды, еріген қар су қорының 90% қалыптасқан соң, бізге ол жерде кейбір аймақтарда және зерттеле келе негіз болуы мүмкін. Біз оны қабылдап, өзімізде жинап, яғни жинағаннан бөлек тағы ол жерге бізде суару көлемі жерлері бар ма, ол жерде халық саны соғырлана ма, соның өте үлкен жұмыстармен зерттеулермен келе шешім қабылдану керек. Демек ол жақтағы ауыл шаруашылығының жай күйі, экономикасы, экономика халық санына байланысты, оның демографиясына байланысты әрине ескерілу керек. Жалпы мына өнеркәсіптік кәсіпорындардың таза су алынуының 5,9 текше метр шақырын 17% қайта пайдаланылады деген ақпар бар. Енді бұл көрсеткішті біз қаншалықты ұлғайта аламыз? Жалпы ұлғайту жоспарда бар ма? Ұлғайту жоспарда бар. Егер жаңа біздің жаңа су кодексімізге келетін болсақ, бізде арнайы су пайдалануға рұқсат берілген жағдайда, енді бұйыртса жаңа су кодексімізді қабылдап, президентіміз бекіткен соң требование дейді арнайы талаптар қойылады. Егер су пайдаланушы керекті су көлемін алу үшін бізге ауыл шаруашылық мәселесі бойынша жаңағы өндірістік қажеттілікке байланысты келген жағдайда олар бізге арнайы іс шаралар жоспарын көрсетуге, яғни мысалы 5 жылдың ішінде мен осы су көлемі маған қажет, бірақ 5 жылдың ішінде мен су үнемдеу технологияларын қолдана арқылы және де сіз айтып отырған қайталама
айналма су жүйелерін қолдана арқылы мен осы су көлемін біртіндеп азайтам деген. Яғни таза су көлемін азайтып, жаңағы біздің қайталама су көлемін көбейтем деген. Өзінің шаралы жоспарын берген жағдайда біз оған ол су пайдаланушыларға әрине рұқсат береміз. Ал ондай шаралы болмаған жағдайда біз арнайы рұқсатымызды бере алмаймыз. Сондай қатаң талаптар болады. Демек, бұл жерде технологиялық процесс деп заманауи техниканы қолдануға бір алғыс шарт жасау керек болып тұр ғой. Алғыс шарт, алғыс шарт болады. Яғни жаңағы бұл осы арқылы біз жаңағы су пайдаланушыларды суды үнемдеуге, яғни өздерінің технологияларын бұдан бөлек және тарифтік саясатта мәселесі көтеріліп жатыр мысалға. Әрине осының бәрі ол су пайдаланушыларды біртіндеп судың көлемін аз қолдана отырып қайта пайдалану мәселелерін шешіп, біз және мысалы 17% деп отырмыз, соны біз жоспарымыз бойынша біртіндеп біз ол пайызды мысалға көбейте береміз. Қандай да бір меже қойылған ба? Бәленше жылға дейін? 5 жылға дейін, 5 жылдың ішінде ол өзінің жоспарын бекітіп бізге көрсету керек. Мысалға мен осы өндірістікке мысалға айтатын болсақ 10 миллион қолданатын десе, оны мысалға 5 жылдың ішінде мен 10 миллион емес 8 миллион түсіремін деп. Шаралы жоспарында көрсету керек яғни. Ендеше бұл енді бизнеске түсетін салмақ болып тұр ғой. Инвестиция тарту мәселесі мемлекет араласа ма осы ретте? Жаңа техниканы алдыру, жүйені қою деген сияқты. Жаңа мысал ретінде айтып кеттік қой, ауыл шаруашылық жаңағы мәселесінде мысалы субсидия қарастырылған. Ол мемлекеттік субсидия. Мемлекеттік субсидия. Сол мемлекет тарапынан сондай мысалға қолдаулар да болады. Тамаша, енді мынау су тапшылығын болдырмас үшін кодексте суды пайдалануда бір қандай да бір шектеулер қойылған ба? Сол жайын айтып кетсеңіз. Иә, ағамды, ондай шектеулер әрине қойылған. Бізде қолданыстағы заңнамада да бар, бірақ жаңағы біздің жаңа су кодексінің редакциясында ол туралы нақты механизмдерін көрсете отырып толықтырылды. Енді атап айтатын болсақ, мысалға біз әрбір су объектісіне мысалға су пайдаланушылар келіп су алатын ниеттері болса, біз бірінші кезекте ол су объектінің әл-ауқатын тексеруіміз керекпіз. Яғни оны бірінші кезекте оның экологиялық жаңа айтып кететін жаңа негізгі новелла мысалы біздің су кодексінің жаңа су кодексінің экологиялық бағыты деп отырмын ғой, біздің тек қана шаруашылығымыз экологиялық бағыты деген соң экологиялық ағынның көлемін анықтау туралы бізде арнайы бап бар. Яғни бір іле өзенін алатын болсақ, Ертіс өзенінің біреуін алатын болсақ, оны біз экологиялық ағынын анықтаймыз. Экология ағыны, яғни біз оған тиіспеуіміз керекпіз. Жаңағы экожүйені, жалпы табиғаттың қажеттілігі деп. Табиғаттың өзін алары бар. Иә, алары бар. Одан шыққан, одан бөлек жаңа қалған бөлігі жаңа біздің шаруашылық қажеттіліктерге бөлінеді. Соны алып біз перспективалық лимит дейміз, орысша айтқан кезде сол лимитті бекітеміз. Мысалы Ертіс өзенінде осыншама лимит су қолдануға болады деген. Оның перспективалық болады және оперативті лимиті деген ішіне бөлінеді. Яғни перспективалы біз арнайы 10 жылға дейін осындай су көлем болады, осы су көлеммен қолдануымыз керек деген. Бірақ оперативті лимит, оны мысалға біздің министрлік бекітетін болса, оперативті лимитті біздің әр өңірімізде 8 бассейндік инспекциямыз бар, солар непосредственно жаңағы арнайы су пайдалануға рұқсатты беретін мемлекеттік мекемеміз. Олар перспективті түрде, егер мысалға біздің қазгидромет деген мекемеміз бар, біздің су көлемін жаңағы әр жылға несін бекітеді өзі. Қанша су келеді, сулы жыл бола ма, сулы емес жыл бола ма, жаңағы құрғақшылық кез бола ма, соған байланысты өздерінің нормасын береді дейсіз ғой. Нормасын емес, ол жерде бізге нелерін береді. Прогноздары дейді қазақша, болжамдарын береді. Сол болжамға сәйкес біз оперативті түрде, егер жаңағы құрғақшылық болса, ол жаңағы перспективалық бөлінген лимиттерді инспекциялар өздері сөзді шешім қабылдай отырып, азайтып, немесе көбейтіп отырады. Бағанадан бері енді біз ауыл шаруашылығы өндірістегі жалпы кәсіпорындағы суды пайдалануды айтып жатырмыз. Мынау тұтынушылық, қарапайым халықтың
су тұтыну мәдениетіне тоқталсақ. Мысалы, әртүрлі елде тәуікті су тұтыну мөлшері әрқалай екен. Мысалы, Қазақстанда 3 мың литр, Германияда 855, Ұлыбританияда одан да 348. Бізде Қазақстанда енді осы судың мөлшерін үнемдеп пайдалану үшін қандай шара атқарылып жатыр? Біз қашан осы мөлшерді біз үнемдеп пайдаланып, бір оңтайлы жүйеге келеміз? Енді бұл жалпы, мен ойым, мен жалпы өзіміздің, әр адамның өзінің түсінігі болу керек. Бүгінгі таңда жаңа су 21-ші ғасырдың ең басты байлығы болып саналады деп отырмыз. Мысалға мұнай болса 20-сын қазіргі таңда, мысалға су негізгі байлықтардың бірі. Бірақ оны үнемді пайдалану, ысырап етпеу, әр адам өз басынан басталу, өз отбасынан. Бұдан бөлек әрине біздің мемлекет тарапынан да арнайы жұмыстар жүргізіліп жатыр. Мысалға айтатын болсақ, тариф саясаты дедім, және тариф саясаты бойынша, егер жаңағы біздің дифференциалық тарифтар, ол да бізде ұлттық экономика министрлігі бізде және арнайы тариф саясатын жүргізетін мекеме бар. Сол кісілердің жаңадан бұйрықтары бар. Мысалға әр категорияға байланысты, мысалға бір адамға 3 кубтан қолданса жаңағы норма бойынша төлейді. Егер бір адамға 5 кубтан болса, ол 20% жаңағы нормадан тыс пайдалан асырғаны бойынша, яғни 20% артық ақша төлейді. Мысалға 10 куб болса, әрине ол одан 50%-ға дейін артық нормадан асқан сумман қосымша төлейтін болады. Осында механизмдермен бізде жұмыстар жүргізілуде. Бірақ енді жаңа айтып кеттім, бәрібір енді өз әр адам мен қазір өздерінің қарым қатынасын өзгерту керек. Серікжан Мырза, сұхбатыңызға көптен көп рахмет. Енді эфиріміз өкінішке орай шектеулі. Құрметті көрермен, енді судың да сұрауы бар дейміз ғой. Шынымен де суды пайдалану мәдениетін қалыптастыра білсек, онда алдағы уақытта болашағымызға, ұрпағымызға ондай мәселеге тап болмайды деген тап болмаса деген тілекпен аяқтағым деп отыр. Аман сау болыңыздар.